армысыздар назарларыңызда аптатын бағдарламасы әуелі жаңалықтарымызбен қысқаша таныс болыңыздар алматыдағы мұсылман қауымы мәуліт мерекесін атап өтті нұр университетінде 101 имам арнайы сертификат алды әзірет сұлтан мешіті тарапынан 20 отбасыға азық түлік берілді мекке қаласында ерекше мұражай ашылады енді тәжікстаннан қажылыққа тек қырықтан асқандар ғана баратын болады алматыдағы мұсылман қауымы мәуліт мерекесін атап өтті рухани кеш қазақстан мұсылмандары діни басқармасының ұйытқы болуымен жүзеге асты оған біршама дін қызметкерлері мен зиялы қауым өкілдері қатысты сөз сөйлеген қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфті ержан қажы мәулітті атап өтудің маңыздылығын атап өтті шараның басты мақсаты жастардың діни көзқарасын әдет ғұрпымыздың құндылықтарымен ұштастыру сондай ақ иманды зайырлы қоғам құруға үлес қосу алматыда қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти ержан қажы малғажыұлы діни басқарма бөлім басшылары және дін қызметкерлерінің қатысумен жиналыс өткізді діннің әр саласындағы мәселелерді жіті қадағалап дамыту туралы нақты міндеттемелер жүктелді сондай ақ төрт бағыт аясында жолға қойылған барлық міндеттерді іске асыруды тапсырды елордамыздағы нұр орталық мешітінде астана қаласы шәкірттері арасында сүйікті пайғамбарымызда алланың оған екілігімен сәлем болсын тануға байланысты ол кім атты жарыс өтті үш кезеңнен құралған сайыста алты қатысушының ішінен пашанов мамырхан есімді шәкірт бірінші орынды иеленді сондай ақ барлығы да арнайы дайындалған сыйлықтармен марапатталды алматыда 500 жүз кісілік мешіт ашылды құлшылық ордасы алатау ауданындағы дархан ықшам ауданында бой көтерді салтанатты ашылу рәсіміне қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти ержан қажы малғажұлы мен найыб мүфти әзірет сұлтан мешітінің бас имамы серікбай сатып сатыбалдыұлы қатысты ауданда осы мен 11-ші мешіт пайдалануға берілді қазір алғабас рудовик және байбесік ұқшам аудандарында да жаңа мешіттер салынып жатыр нұрмүбәрәк университетінде 101 имам арнайы сертификат алды бұрын хабарлағанымыздай республикалық имамдардың білімін жетілдіру курсына еліміздің түкпір түкпірінен 101 имам келген болатын олар 10 күн бойы тиісті дәріс алып шариғат әлімінің тағы бір шыңын бағандарды. аталмыш курстар дін қызметкерлерінің біліктілігін арттыруда зор үлес қосып келеді сондай ақ жылдың тамыз айында тағы өткізу жоспарланып отыр әзірет сұлтан мешіт тарапынан жырма отбасыға азық түлік берілді арнайы өтініш білдірген мұқтар жандар осындай көмекке ие болды Қайрымдылық шарасы ел ордамыздаға тұрмысы төмен және оларға арналған ай сайын мешіттің бас имамы Серікпай мүфти серікбай қажы сатыбалдұлының бастамасымен үйімдастырылып келеді енді келесі ақпан айында жалғасатын болады жаңалықтарымызды әрі қарай жалғастырсақ монира хамса есімді тунистің 85 жастағы қарт әйелі француз әдебиеті бойынша диссертация қорғап ғылым доктор атанды ол осындай қарт жаста ғылыми атақ алған араб әлеміндегі жалғыз әйел меніңше әрбір адамның өміріндегі ең басты мақсат жұмыс істеп мұратына қол жеткізу бойымда азды көпті күш қуатым барда алға ұмтылатын болам деп ойымен бөлісті ол осынша жасқа келсе де өзін тың сезінетінін жеткізді енді тәжікстаннан қажылыққа тек қырқтан асқандар ғана баратын болады мемлекеттің ұлттық дәстүрді реттеу және дін жөндегі жөніндегі комитеті осындай шешім шығарды Дени бірлестіктердің республикалық басқармасының өкілі хусейн Шакеров қажылық рәсімін алдымен қартаң адамдардың өтегені дұрыс дейді былтырғы жылы сауд арабиясы бірнеше мемлекетке берілетін квота санын қысқартқан болатын аталмыш тізімде тәжікстан мемлекеті де бар нәтижесінде қасиетті мекенге бар болғаны 6300 тәжікстандық азамат барған болатын мекке қаласында ерекше мұражай ашылады ол қасиетті шақардағы харам мешітінен жеті шақырым қашықтықта орналасқан жалпы аумағы шаршы метрді құрайды мұражай ислам тарихы мен пайғамбарымыздың алланың оған егілігімен сәлем болсын өмірін баяндайды сондай ақ мекке қаласына келетін сан мыңдаған адамдардың ислам дінін тереңінен танып қонды мағлымат ала алатын мәдени ордасын айналмақ Қимарат ішінде дәріс залдары мен кітап дүкендері болады ел жаңалықтарымен жалғастырамыз пайғамбарымыздың алланың оған егілігімен сәлем болсын мөбәрек сақала жетісу жұртшылығының назарына ұсынылды бес мыңнан астам адам екі дүние сұлтанының алланың оған егілігімен сәлем болсын сақалын көру бақытына е болды игі шара талдықорған өңірінің иман орталық мешітінде өткізілді алдын ала хабарланған жетісу жұртшылығы қолшылық ордасына таң сәріден бастап жиналды алла тағалаға тәкбір айтып иман келтірді аталмыш шара жұртшылықтың есінде ұзақ уақыт сақталары сөзсіз сіздер осы аптаның тыныс тіршілігімен хабардар болдыңыздар біздің ресми порталымыз арқылы басқа да жаңалықтармен таныс бола аласыздар амандықта жүздескенше